Ал отбасы мемлекеттің ажырамас бөлшегі. Шаңырақта балалардың бойында адалдық және парасаттылық қасиеттерін оятып, қалыптастыру бұл тәрбиенің басты нышаны. Биыл сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл қызметі мен парасатты отбасы атты байқау ұйымдастырылды. Тың додада азаматтық бақылау жобасы аясында өтті. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Байқаудың басты мақсаты отбасы құндылықтарын дәріптеу, шаңырақта адалдық және парасаттылық ортаны қалыптастыру болды. Әлеуметтік желілерде ұйымдастырылған байқауда бақ сынауға 9 отбасы ниет білдірді. Енді негізгі бір критерийлердің бірі белгілі роликті Инстаграмға салып, жаңағы мысалы парасатты отбасы 15 хэштегімен міндетті түрде орналастыруға тиіс болатын. Бізге 9 ролик келіп түсті, біз барлығын қарап шықтық. Парасатты отбасы байқауына қала мен аудан отбасылары қатысуға мүмкіндік алды. Негізгі шарты шаңырақта сыбайлас жемқорлыққа қарсы ортаны насихаттап, тақырыпты 5 минуттық роликте көрсету еді. Бір кезеңнен тұратын байқау әлеуметтік желілерге жүктелді. Үшінші орын Ақжарлық отбасыға бұйырса, екінші тұғырға Молғажаровтар көтерілді. Ал жеңімпаз болып Құсановтар әулеті танылды. Біз анаммен бірге байқауға қатыстық. Бұл менің алғашқы сайысым емес. Алда да осы сынды конкурстарда бақ сынауға тырысамын. Біз әрқашан адалдық пен әділдік қағидаларын ұстанамыз. Осылай бізді менің ата-анам тәрбиеледі. Отбасымыздағы адамға да бұл принциптерді сақтауға үйретіп жүрміз. Ролик әзірлеу үшін бейне суреттерді біраз отырып таңдадық. Ата-әжелеріміз де қатысты. Айта кету керек, азаматтық бақылау жобасы елімізде 4 жыл бойы жүзеге асып келеді. Алдағы уақытта да адалдық және парасаттылық тақырыбында түрлі байқаулар ұйымдастырылатын болады. Аманжол Нұртазин, Айман Күзембаева, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.